Кезекті экипаж орбиталық станциядан жерге оралды. Союз ТМА-20М ғарыш кемесінің аппараты Жезқазған қаласынан 148 шақырым қашықтықта қонды. Аппарат қонған жерге экипаж мүшелерін капсуладан эвакуациялайтын іздеу құтқару отряды аттандырылды. Жерге америкалық Джеффри Уильямс, ресейліктер Алексей Овчинин мен Олег Скрипочка оралды. Келесі ғарыш кемесі барғанша халықаралық ғарыш станциясында ғарышкерлер жапондық Такуя Ониси, америкалық Кэтлин Рубин және ресейлік Анатолий Иванишин кезекшілік етеді. Жаңа серияда шығарылған Союз МС-02 кемесінің Байқоңыр ғарышайлағынан ұшырылымы 23-42-ке жоспарланған. Бұл жолы халықаралық ғарыш станциясына ресейлік және америкалық астронавтар аттанады.